Акбул ауданында ауыл шаруашылығын дамытуға инвестор тартылды. Шаруа қожалық елді мекенде егін және мал шаруашылығын дамытуға ниетті. Бұл мақсатта былтыр 1,5 миллиард теңгеге арнайы техникалар сатып алған. Тілшіміз толып тұрсын. Бұл Акбул ауданына қарасты Қарақала ауылындағы кен алқапты бос жатқан жер еді. Осы аумаққа инвесторлар қызығушылық танытып, өткен жылы шаруа қожалығының құрылысы басталды. Бірінші кезекте нысанның іргесі қаланып, жұмысшыларға жағдай жасалды. Мұнда зертханалық кабинет, жатақхана, асхана салынып, электр станциясы мен су құбыры өткізілді. Бүгінде жоспардың бірқатары жүзеге асқан. Арнайы көлік техникалары сатып алынып, және сол көліктерді жөндеуге арналған зәулім ғимараттың да құрылысы аяқталуға жақын. В данный момент, значит, вот заканчивается строительство. Қазіргі уақытта жөндеуге арналған машина трактор станциясы құрылады. Ауыл шаруашылығы станоктары, токерлік техникалар, фрезерлік техникалар және тағы басқа көлік сынып қалған жағдайда осы жерде жөндеуге мүмкіндік ашамыз. Енді қалаға басқа жерлерге бармайық, ұсақ бөлшектерді жергілікті жерде жасауға болады. Сондай-ақ Ертіс су шаруа қожалығы асыл тұқымды төрт түлік малын арнайы Германиядан әкелмек. Дорпер деп аталатын қойдың сирек кездесетін түрі жылына 2 рет тұқым әкеледі. Салмағы 120 келіге дейін. Қой санын 10 мыңға жеткізу көзделіп отыр. Бұдан бөлек болашақта суармалы егін өсіру де жоспарда бар. Енді биылғы 23 жылы зерносклад салу жұмыстарын бастады. Жоспарлар өте көп. 2000 гектар жерді суару мәселесімен айналысып жатыр. Қазір бағдарламаларда қатысып 44 миллиард теңгеге несие алуға жоспарлап отыр. Оған 2000 гектар аумаққа сыйымдылығы 10 мың тонна болатын көкөніс сақтайтын астық қоймасы салынған. Егін салады, соның ішінде картоп та бар, ешмен, шемішке сондай нелерді жұмыстарын атқарады. Бұл 4 поливальный установка Райнике деген сатып алды. 22 жылы, биылғы жылға міне 4 поливальный установкаға несі келісім шарты дайын тұр. Жылдың аяғына шейін тағы да 4 болады, сонда жылдың аяғына шейін 12 суару машинкесін алады. Болашақта 20-ға дейін жеткіземіз деп жоспарлап отыр. Бүгінде шаруа қожалыққа 10-ға жуық жұмысшылар жұмылдырылып отыр. Алдағы уақытта олардың саны 40-қа жетпек. Бұл ауылда жұмыссыздық мәселесін азайтуға көмек береді. Мөлдір Сағидолла, Айбек Хазиз, Ертіс ақпарат, Аққулы ауданынан.